Немістен Аугсбург қаласындағы 54 адам қауіпсіз аймаққа көшірілді. Оған құрылыс жұмыстар кезінде табылған жарылғыш зат себеп. Белгілі болғандай салмағы 1800 келілік бомба екінші дүниежүзілік соғыстан қалған екен. Осы ретте ескі әрі аса қуатты оқты залалсыздандыру барысында одан 1,5 шақырым қашықтықта орналасқан барлық қала тұрғындарын қорғау туралы шешім қабылданды. Үкімет басшыларының айтуынша бұл сонау соғыс замандарынан бері Германияда жүргізілген ең ірі эвакуациялау шарасы.